Теміртау қаласының экологиялық жағдайы күннен күнге нашарлап бара жатыр. Осылай деп дабыл қаққан жергілікті тұрғындар соңғы уақытта кәсіпорындардан бөлінетін қалдықтардың көлемі күрт артқанын айтады. Енді бұқара халық билік тарапынан аталған өндіріс ошақтарына толық тексеру жұмыстарын жүргізуді талап етіп отыр. Теміртау қаласының тұрғыны Антонина Качуева декреттік демалыстағы жасана балаларының денсаулығы үшін алаңдайтынына ауаның ластануының түрлі ауыр сырқаттарға алып келуде дейді. Осы себептен де Антонина үш күн бойы қала халқының қолын жинап, жергілікті билікке өндіріс ошақтарында тәуелсіз тексерістің жүргізуін сұрап отыр. Ал бақылау жұмыстарының нәтижесінің бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жарияланғанын қалайды. Вопрос очень актуальный. Біздің қаламыздағы экологиялық мәселе өте өзекті, сондықтан қала тұрғындары ретінде бұл жағдайға бей-жай қарай алмаймыз. Комбинаттан бөлінген қара түтін мен газдан демалу мүмкін емес, балалар үшін алаңдаймыз. Лас ауаның кесірінен түрлі ауруларға шалдығып жатыр. Валерий Шилковниктің зауытта жұмыс істегеніне 20 жылдан асыпты, сондықтан ауаның ластануы адам денсаулығына қандай зиян келтіретінін беске білем дейді. Последний месяц-два выбросы. Соңғы екі айдың ішінде ауаның ластанғаны сонша, тіпті көлігімізді шаңнан әрең кетіреміз. Біз бұл ауамен демалғанымыз аздай, материалдық жағынан да зардап шегіп жатырмыз. Осының кесірінен таңертең тұрған кезде міндетті түрде көлігімді жууға мәжбүрмін. Қалада таңертеңнен бері тұратын химиялық иіске теміртаулықтардың көбінің еті үйренген, көліктер үсті қап-қара шаң жиналып, үйдің ішіндегі терезелерінде лас басады екен. Мы гипертоники, сердечники, дядя Жора у меня дядька болеет вообще от этого. Не переносит вот эту погоду. Машину помоешь, вот такая стружка, выходишь обтирать, вот такие царапины, приходится полировать машину. Все, да невозможно уже, верите, волосы даже и то повылазили. Экология мәселесіне қатты алаңдаған Антонина Качуева 600 адамның қолы жиналғанына әлі де таңғалып отыр. Лас ауаның қажытқаны соншалық, тіпті Теміртау қаласының тұрғыны әкімдікке біздің түсірілім тобымен бірге келді. Ондағылар халыққа көмек тигізуді уәде етті. Жалобами, обращениями в соцсети на блог Акима города Теміртау. Тұрғындардың шағымы бойынша экология департаментіне Қарағанды облыс әкімінің атынан хат жібердік. Біз барлық өндірістік кәсіпорындарды жоспардан тыс тексеру жүргізуді сұрап отырмыз. Қазір жауап күтудеміз. Белсенділер тобы ArcelorMittal Теміртау металлургиялық комбинатының жетекшісінің атына хат жазуды көздеп отыр. Қазірдің өзінде бұл ұсынысты қолдаған тұрғындар да табылыпты. Бұл мақсаттар іске асса, оң нәтиже шығады деген үміт бар. Мирамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.